Баршаңызға сәлем, достар. Мен бүгін сіздерге смузидің екі түрін дайындап көрсететін боламын. Смузи дегеніміз бір қалыпты тегіс араластырған жеміс-жидектердің қою сусын түрі болып табылады. Смузи денсаулыққа өте пайдалы. Бірінші нұсқада маған шие, құлпынай, бал, сүт пен су, осы барлық ингредиенттерді блендерға салып араластыру арқылы дайындап алдым. Дәмі өте керемет дәмді болды. Денсаулыққа мән беретін адамдар кешкі астың орнына осы смузи дайындап ішеді екен. Көп уақыт алмайды. Менде 5 минут қана уақыт кетті. Екінші нұсқада менде киви, алма, алмұрт, бал, сүт пен су барлығын блендерға араластырып, екінші смузиімді дайындап алдым. Дайындап көріңіздер, достар, көп уақыттарыңыз кетпейді.